Өңір тұрғындары Маслениса мейрамын тойлады. Қыстың соңғайын мерекелеп тәтті құймақтан дәм татуға халық көптеп жиылды. Орталық алаңда өткен мерекеге өңір жетекшісі Ерік Сұлтановты ортақтасты. Толығырақ тілшіміз Мағжан Ахмадиана баяндасын. Ежелден славян халықтарында бұл мереке қыстың соңғайын шығарып салып, шуақты көктемді қарсы алуға арналған. Мейрам жыл күндерді өзімен ала келеді деген ұғым бар. Сегодня мы прощаемся с зимой. Маслениса қысты шығарып салып, көктемді қарсы алуға арналған. Мейрам кезінде құймақтың түр-түрін пісіру міндет. Мерекеде қонақ болып, үй-үйді аралап, жылы лебіздер жеткізген абзал. Мерекен тойлауға келген халықта есеп жоқ. Ұлт пен ұлысқа бөлінбеген солтүстік қазақстандықтар Маслинсаны мерекелеуге ерекше дайындалыпты. Жылған дастархандар түрлі тағамдарға лық толы, ал ең бастысы құймақ молынан. В этот день мы сделали блины, бауырсаки, бу. Біз құймақ, бауырсақ, түрлі тәтті тоқаштарды пісірдік. Тіпті міне құймақты дәл осы жерде дайындап жатырмыз. Халыққа ыстықтай ұсынудамыз. Ішіне қаймақ, ірімшік салып, дәмді етуге тырыстық. Мейрамға облыс әкімі Ерік Сұлтанов та қатысты. Ол тағамдардан дәм татып, ұйымдастырылған мерекелік концертті тамашалады. Праздником всех поздравляем, счастья, радости желаем. Маслениса апта бойы тойланады. Оның әр күні өзіндік бір ерекшелігімен белгілі. Мерекенің соңғы күні, яғни жексенбіде кешірім сұрауға жет. Кең көлемде аталып өтілетін мейрамда бір-біріне қонаққа барып дәм тату маңызды. Алаңға жиылған түрлі ұлт өкілдері де бұл күні бір-бірін құттықтасып жатты. Көп ұлты Қазақстанда тұрып жатқанда бүгін мерекеге біз келіп қатысып жатырмыз. Бәрі бүкіл Қазақстанға денсаулық, бақыт тілеймін. Жақсы, көңілді, көктем мерекесі келген көрініп тұр. Міне қысты аяқтап, чучылын жағуды күтіп жүрміз. Күлді халықты мен мерекемін құттықтаймын, бәрінізге де зор денсаулықпым, бақыт тілеймін. Аспанымыз ашық болсын, мемлекетіміз арқашында мен осындай гүлденіп жүре берсін. Кейбірі тағамдардан дәм татса, енді бірі әртістердің өнерін тамашалауда. Ал білектіде өз күшіне сенімді жерлестеріміз ойындарға қатысып жатты. Ең қиыны бағанаға шығып басына тігілген жүлделерді алу болды. Мерекенің соңында сабаннан жасалған мүсін, яғни қарақшы жағылды. Ол қарды жібітіп көктемнің келуін жақындатады деген сенім бар. Бұдан соң христиан сенімдегілер үшін үлкен ауыз бекіту шарасы басталады. Мағжан Ахмадина, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна.